Махаббат хикаясы. Онсыз Тәж-Махал болмас еді. 1983 жылдан бері Үндістанның Агра қаласында орналасқан зәулім кесене ЮНЕСКО-ның қорғауында. Бұл бірегей бейіт Шах-Джаханның тұсында пайда болған сәулет өнерінің нағыз жауһары болып табылады. Тәж-Махалдың тарихы қайғылы. Шах ауыр қазаға ұшырады. Босану кезінде ол сарай мақтанышы деп аударылатын Тәж-Махал деп еркелетіп айталған сүйікті әйелі қайтыс болды. Бүгінгі күні аңызға айналған махаббат хикаясы кенеттен басталды. Болашақ билеушісі бірде базарда кедей отбасынан шыққан қызды кездестіріп, оны сұлулығымен таңғалдырды. Ол бұдан былай бейтаныс сұлумен қоштаспауды ұйғарып, оны әйелі етіп алды. Осылайша 19 жастағы Мумтаз Махал тарихқа Шах-Джахан деген атпен енген Гурам ханзаданың екінші әйелі атанды. Билеушінің канизактары көп болды, бірақ оның жүрегін жаулап алған осы қыз болды. Барлық мәселеде онымен ақылдасып, маңызды рәсімдерге шақырады, бірақ бақыт ұзаққа бармады. Императордың сүйіктісінің өмірі қалай аяқталған туралы екі нұсқа бар. Қысқасы, бірінің айтуы бойынша Шах-Джаханның әйелі кенеттен ауырып қалады, екіншісінде босану кезінде қайтыс болды. Олардың қанша баласы ортақ болған туралы деректер де әртүрлі. Кейбір деректерде 9, басқалары 13 деп айтылады. Босану кезінде сүйіктісі күтпеген жерден қайтыс болғаннан кейін билеуші бір апта бойы өз бөлмесіне шықпады. Субъектілер осы 7 күн ішінде оның сұрланып, бірнеше жыл қартайғанын атап өтті. Әдетте мұсылман мәдениетінде әйелге деген сезімнің жалынды көрінісі қабылданбайды. Құдайға деген сүйіспеншілік бәрінен жоғары болу керек. Алайда император сүйіктісінің кенеттен қайтыс болғаннан кейін сағынышын жасырғысы келмеді. Алғашында Шах-Джаханның елі қайтыс болған жерінде Борхан нұрда жерленген. Қалдықтар кейінірек Аграға көшірілді. Шах-Джахан сүйіктісінің құрметіне керемет сұлулық кесенесін тұрғызу арқылы оның есімін мәңгі қалдыруды ұйғарды. Әмірші дүниеде теңдессіз бейіт тұрғызамын деп шешті. Үлкен құрылыс алаңы үшін ешқандай шығын жұмсалмады. Ол тарихтағы ең қымбат құрылыстардың біріне айналды. Билеушімен кейінгі оқиғаның екі нұсқасы бар. Қайғылы оқиғадан кейін билеуші үшін бұрын маңызды болған көптеген нәрселерге ол барлық қызығушылықтарын жоғалтты және өз бетімен тақтан бас тартуға шешім қабылдады. Басқа нұсқасы прозалық. Шах-Джахан өз ұлының кесірінен ел үкіметін тоқтатуға мәжбүр болды. Ол оны құлатып түрмеге жіберді. Ол 1666 жылы қайтыс болды. Мұрагер әкесінің жобаларына және оның ысырапшылдығына риза емес деп саналады. Тәж-Махал мешітін еліміздің түкпір-түкпірінен келген 20 мыңнан астам адам салған. Сарайдың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жұмысшылар тынымсыз еңбек етуге мәжбүр болды. Алдымен олар топырақты дайындады. Олар үлкен аумақты мұқият қазып алды және ғимарат берік болу үшін оған топырақты ауыстыру туралы шешім қабылдады. Кесенеге арналған мәрмәр пілдерге шалғай ауданнан жеткізілді. Оны жылдам тасымалдау үшін олар тіпті арнайы вагондар мен көтергіш пандустар ойлап тапты. Әр елден келген туристер Үндістандағы әлемге әйгілі Тәж-Махалды өз көздерімен көруді армандайды және бұл арманы орындалғанда үлкен әсер алады. Ерекше ғимараты бар қала көптеген жылдар бойы саяхатшылар арасында танымалдылығын жоғалтқан жоқ. Тәж-Махалдың құрылысы. Мола пайда болған жерді император өз қол астындағылардың бірінен сатып алған. Үлкен құрылыс 1632 жылы басталды. Бұл мәрмәрден басқа құрылыстарды салуға тыйым салынды. Ғимаратты тәуліктің әр мезгілінде тамашаласаңыз, оның түсі өзгеретін байқауға болады. Ол күндіз ақ болып көрінеді, күн батқанда сәл қызғылт түске боялады, ал түнде күмістей көрінеді. Күндіз түні қызу жұмыс жүріп жатты. Тәж-Махал құрылысында жұмыс істегендерді тамақтандыру үшін провинция тұрғындарына арналған астықты пайдалану қажет болды. Елде қаржылық қиындықтар мен қорқынышты ашаршылық басталды. Кесене 1643 жылы тұрғызылып, оған қатысты барлық жұмыстар 10 жылдан кейін ғана аяқталды. Әміршінің мешітті қанша уақытта салғаны туралы пікірталастар күні бүгінге дейін жалғасып келеді. Сондай-ақ, құрылысшылармен жұмыс аяқталғаннан кейін не болғаны туралы мәселеде тарихшылар ортақ шешімге келген жоқ. 3 танымал нұсқасы бар. Олар зәулім бейіттің
құпиясына ешкім опасыздық жасамас үшін өлім жазасына кесілді деген версия бар. Кесене тұрғызғандардың бәрі кейіннен мұндай жәдігерді жасауға қатыса алмау үшін көздерін ойып, қолдарын кесіп тастаған. Кейбір тарихшылар құрылыс аяқталғаннан кейін жұмысшыларды күткен жалғыз нәрсе олардың ұқсас қабірді салуға қатыспайтындығы туралы жазбаша кепілдік екеніне сенімді. Тәж-Махалдың басты құпияларының бірі. Кесененің жасалу тарихы көптеген құпияларға толы. Сондықтан бейітті кім салғаны белгісіз. Сәулетшінің есімі әдейі ме, әлде байқаусызда ма еш жерде жазылмаған. Бір нұсқа бойынша керемет талғамға ие билеушінің өзі сәулет шедеврінің авторы болған. Басқа нұсқа бойынша кешен құру жобасы ұстаз Ахмад Лахауриге тиесілі болған. Кейбір деректерде түрік азаматының Мұхаммед Эфенди есімі де аталады. Құрылыс ерекшеліктері. Интернеттегі фотосуреттер ынталы туристер көретін сұлулықтың 100-ден 1 бөлігін де жеткізе алмайды. Дүниенің бұл ғажайыбына ертегідегі анимациялық суреттер сияқты шексіз қарағым келеді. Сарайдың кіреберісі ерекше түрде орналасқан арка астында жасырылған. Жақындаған кезде бейіт сенен алыстап бара жатқандай. Көптеген адамдар бұл ерекше оптикалық әсерге таң қалды. Үндістан қонақтары тағы бір ерекшелікті атап өтеді. Жақын жерде орналасқан мұнаралар бір-біріне параллель орналасқан сияқты. Бірақ бұл олай емес. Олар жағына сәл қисайтылған. Мұндай шешім сәулетшінің жабайы қиялының көрінісі емес, қажеттілік. Егер жер сілкінісі болса, белгілі бір әдіспен салынған мұнаралар кесенеге зиян тигізбей, одан құлап кететін. Дегенмен салынған уақыттан бері ауыр табиғи апаттар болған жоқ. Қазіргі уақытта мұнаралар бастапқыда қалай болса, сол қалпында орналасқан. Тәж-Махал сарайының ішінде. Сарайға кірер алдында аяқ киімге жамылғы кию керек. Жергілікті тұрғындар аяқ киімдерін шешіп, жалаң аяқ ішке кіреді. Тәж-Махалдың іші де, сырты да әдемі. Қабырғалардағы қырлар нәзік лотос бүршіктермен безендірілген. Сонымен қатар, мұнда сіз асыл тастардың керемет әдемі үлгілерін көре аласыз. Тастар Үндістанның түкпір-түкпірінен және басқа елдерден әкелінді. Сондықтан елшілер тіпті малахит үшін Ресейге де барды. Ішкі зал 8 бұрыш түрінде жасалған. Оның кіреберістері барлық жағынан орналасқан. Бақшаның жағында орналасқан оңтүстік есік әдетте ашық. Қабырғалардың биіктігі 25 метр. Ішкі кеңістік симметриялы түрде үлкен аркалармен бөлінген. Ішінде суретке түсіруге және түсуге тыйым салынады, сондықтан интерьердің суреттері көп емес. Беткейлер барельефтермен және инструкциялармен безендірілген. Шах пен оның әйелінің қабірі. Мола іші 2 бөлікке бөлінген. Оның бірі жер жолына, екіншісі ақырет өміріне арналған. Біріншісіне базар көшелері мен аулалары, екіншісіне кесене мен бақша кіреді. Олардың арасында өтпелі жағдайды бейнелейтін арнайы арка мен тоған бар. Шах-Джахан сүйікті әйелінің күлі сенімді түрде қорғалу үшін айлаға баруды шешті. Сондықтан бас күмбездің астына бос бейіт қойылып, императорының әйелінің денесі құпия залға тығылды. Әміршінің қайтыс болғанынан кейінгі сүйіктісінің қасына жерленді. Туристер құпы тастардың көшірмелері жасалған жерге барады. Кесілген мәрмәр экранның артына жалған қабірлер қойылған. Залда бір ғана кішкентай шам бар, бірақ бөлменің барлық безендірілуін көру үшін табиғи жарық жеткілікті. Бақша. Бақ туристердің сүйікті орындарының бірі. Оның ұзындығы шаммен 300 метр. Мрамор арналары ерекше сұлулық субұрқырақтармен безендірілген. Жолдар оны көрнекі түрде 4 бөлікке бөледі. Олардың әрқайсында 16 гүлзар бар. Бұл жұмақтағы әрбір гүлзарға 400 өсімдік отырғызылады деп есептеледі. 4 әсіресе мұсылмандар үшін маңызды. Сондықтан дизайнда оның еселі сандары қолданылған. Ағаштар да симметрия ережелері бойынша осында орналасқан. Мәрмәр төселген жасанды тоған лотос түрінде жасалған. Егер сіз оған үңілсеңіз, сіз дірілдеген шағылысудан шындықта орындалған армандағы суретке ұқсас зәулім Тәж-Махал мешітін көресіз. Бұл әсіресе толғай кезінде керемет көрінеді. Кешенге қарауыл мұнаралары да кіреді. Олардан намаз басталар алдында қоңырау естілді. Тәж-Махал мешіті бұл жердің сәні. Кесененің бүйірінде сығымдалған құмнан тұрғызылған бірден екі бірдей ғимарат бар. Бүкіл кешен
қызыл құмтас қабырғаларымен қоршалған. Жақын жерде мұражай орналасқан музыкалық үй де бар. Туристер мәрмәрден жасалған бас қақпаның әшекейлері кесене ішіндегі қабірлердегі өрнектерді қайталайтын атап өтеді. Таж-Махал бүгін. Уақыт өте ғимарат апатты болды. Қабір отырды және жарықтармен жабылды. Кесене орналасқан Агра қаласының экологиялық жағдайы көп көттірмейді. Лас ауаның әсерінен мәрмәр тез сарғайып кетеді. Сондықтан мезгіл сыртқы түрін сақтау үшін оны балшықпен сүртеді. Бұл жерді таңдаған көптеген көгершіндер қаптаманы бұзады. Туристерге арналған ұсыныстар. Үндістандағы Таж-Махал бүкіл ел мақтан ететін ерекше орын. Ғимараттың аумағында бірқатар ережелер қолданылады. Сіз өзіңізбен уыттық пен тағамды ғана емес, сонымен қатар кәсіби фотоаппараттарды да ала алмайсыз. Шетелдіктер мұнда сағыз шайнауға да тыйым салынғанына таң қалды. Жұма күндері Таж-Махал мешітіне бара алмайсыз, өйткені бұл күні мұсылмандар намазға жиналады. Экскурсия барысында Таж-Махал тарихы көз алдыңызда өмірге келеді. Уақыт тоқтап тұрғандай жерге барасыз. Сіз Таж-Махалды картадан бірден көресіз. Әдетте кешенге белсенді кіреберіс қай жақта орналасқаны белгіленетін ескеріңіз. Оның сыртында сіз есте сақтау үшін жарқын кадрлар жасай аласыз. Бұл үшін бүкіл ғимараттың керемет көрінісін ұсынатын бақылау палубасына барған дұрыс. Үндістанның туристік қалалары туралы ақпаратта көруге болады. Жыл сайын мыңдаған туристер Үндістанмен араласатын Агра қаласына осы ерекше махаббат ғибадатханасын, әсіресе күн батқан кездегі әдемілікті өз көздерімен көру үшін келеді. Сіз Таж-Махалға шексіз сүйсінгіңіз келеді. Бұл ғимаратқа қайғылы оқиға байланысты болғанымен, оған қараған кезде ең жылы ойлар пайда болады. Өйткені уақыттың өзі махаббаттың құдіретінен тыс болып шықты.